Ассалаумағалейкум достар, барлықтарыңа сәлем қыздар. Сендермен бірге мен Мастер Мирас. Және де бүгінгі видеода тақырыбын көріп отырған шығасыңдар. Ютубта видеоға қалай значок, яғни сурет или болмаса превью қалай қояды деген тақырыбы. Короче, достар, ана тіркеліп лайктарыңды басып кетіңдер, сендер үшін тырысамыз. Лайктарыңды да басып кетіңдер, колокольчикті да басып кетіңдер. Короче, ал біз болсақ видеомызға кеттік. Басқа не дейміз? Ал біз видеомызға кеттік. I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies. Достар, короче, превью қоюдың, сурет қоюдың екі түрі бар. Мен сендерге алдымен біріншісін көрсетейін, конечно, екіншісінен бастамайсың ғой. Біріншісін бастайын. Біріншісі ол өте оңай, сендерге ыңғайлы деген ойдамын. Сендер бірінші видеоны шығарасыңдар, кәдімгі ютубтан кіріп видео шығарасыңдар. Одан превью қойылмайды, сурет қойылмайды дейтіндерге бірінші асықпай тұрыңдар. Бірінші сендер мына төбесінде көріп тұрған шығарсыңдар. Осы жерде міне запись, начать трансляцию, короче, міне осындай запись на жерден типа мен бағана түсірген видеом осыны загрузить етіп, атын қойып, описаниясын қойып, өздерін сол жерге түсіретін боласыңдар. Одан кейін ол жерде скачать етіліп болғасын сендер превью қойылмай тұрады. Я білем, превью сурет қойылмай тұрады. Сол кезде сендерге мына приложение керек. Творческая студия YouTube деген осы приложение тартып аласыңдар. Осы жерде сендерде қараңдар. Мына жерде сол видеоң загруженный болып тұрады. Типа сен мына видеоларды скачать еттің деп ше. Солай тұрады. И сен сол неге кіресің, мысалы мен мына видеоны бастым делік. Осы стрим. Міне осы видеоны бастым. Сендер осы жерде мына төбеде карандашты басасыңдар. Соны басқан кезде мына жерде расширение настройка деген басасыңдар да, астында бұл жерде емес қой. Осыны қоясың. Осы жерде мынау тұрған қарындаш, осыны басасыңдар. И свой значок или болмаса выбрать дегенді басасыңдар. Яғни изменить дегенді басасыңдар и осы жерден қойып ала бересіңдер. Бұл бірінші способы өте оңай әрине. Ал біз келесі способымызға кеттік. Ал келесі способы қиынырақ, кішкене бағанасына қарағанда. Сендерге бірінші хромға кіру керек. Міне хром. Енді сендер осы жерде сендерде міне былай тұрады. Или болмаса басқалай тұрады. Сендер міне домикті басасыңдар. Осы жерде YouTube деп тұр. Соны басасыңдар и соған кіресіңдер. Осы жерде сендерге мынандай сразу осы ПК версияға лақтырады. Сендер тәуесінде скачать деген сурет значок отыр. Осыны басасыңдар. Добавить видеоны басасыңдар. И осы жерден арғарай файлыңды қойып, видеоны не істей бересің. Арғарай астында, асты жағында болады, короче, превью қою деп, изменить, свой значок деп тұрады. Соны басасың и файлдан басасың да, файлдан суретті қоя саласың. Бұл да оңай, бірақ бағандағы способқа қарағанда қиынырақ. Достар, сендерге видео ұнады деп ойлаймын, және де видео түсінікті болды деген ойдамын. Ал сендермен бірге болған мен Мастер Мирас. Ана тіркеліңдер, лайктарыңды басыңдар. Пока-пока.